Ассаламуалейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандының спортшылары жарыстарда өзге қаланың намысын қорғауға мәжбүр. Мне кажется, в Караганде пауэрлифтинг стоит на месте. Не процветает, даже может быть чуть-чуть двигается назад, потому что многие спортсмены из Караганды выступают за другие города. Қарағандылық алыпсатарлар бағаны шарықтатуда. Қаламызда қоғамдық көліктердің сапасы, мамандарының қызмет көрсетуі сын көтермек. Бірінші кезекте көліктен қауіпсіздік, екінші кезекте халыққа көрсетілетін жаңағы жағдайдың қызметтің барлығы тиімді, тиісті болуына байланысты осындай байқау жүргізіп жатырмыз. Қарағандының спортшылары жарыстарда өзге қаланың намысын қорғауға мәжбүр. Жергілікті билік өкілдерінен қолдау көрмеген зіл темірді көтерушілердің не жаттықтырушылары, не жаттығатын орындары жоқ көрінеді. Әр сайыс алдында дайындалатын жерді олар өз ақшаларына жалдайтын екен. Виктор Пряхиннің пауэрлифтингпен айналысқанына 10 жылдың жүзі болған. Қазақстанның 3 дүркін чемпионы 220 килолық ең ауыр зілтемірді көтеріп, еліміздің талай қалаларының атын шарықтатқан. Бірақ өзінің туған жері Қарағандының атағын шығаруға ынтық емес. Не спорт басқармасынан, не аймақтық федерациясынан қолдау таппаған жерлесіміз кімге үміт артып, қайдан көмек күтерін білмейді ал. Совсем не обидно. Здесь, в принципе, хорошие тренера. Қаражат бөлінбейді. Ал спортшы егер қаражаты болмаса қалай жарысқа бармақ, қалай дайындалмақ, тіпті кейде Қазақстан чемпионатта барылмай қалатын спортшылар бар. Қаражат бөлінбегені былай тұрсын, Виктордың жаттығатын жері де жоқ көрінеді. Әр жарыс алдында дайындалатын орынды жалғалуға тура келет дейді азамат. Қазірде Шығыс Қазақстан облысында өтетін сайысқа дайындық үстінде. Бірақ бұл жолы да чемпион басқа қаланың намыс үшін түсінға түспек. Мне кажется, в Караганде пауэрлифтинг стоит на месте. Дайындалатын жерім жоқ. Әйтеуір ақшам болса, орынды жалдап дайындалуыма тура келеді. Өте қиын. Әсіресе жарыстарға барар кезде қиналамын. Темірді жанына сергеткендерге биыл бюджеттен қаражат бөлінбепті. Бөлінбейді де. Себебі ауыр атлетиканың бұл түрі олимпиадалық ойындар тізіміне кірмейді екен. Это во всех видах спорта есть. Пауэрлифтингте демеушіздеу баяғыдан келе жатқан үрдіс. Ал кейбіріне табу өте қиын. Өйткені қалтасы көтермейді. Сөйтіп жанып тұрған жұлдыздар сөніп жатады. Біз екінің бірін демей алмаймыз. Арасында біреуіне ғана қолдау жасаймыз. Қалай десекте, қарағандылық зіл темірді көтерушілер өздерін қолдар демеушілерді іздейтін болады. Өйткені пауэрлифтинг федерациясының барлық спортшыларды қолдауға қауқары жоқ. Гүлназия Мерханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысының әкімі елбасының аймағымызға тапсырған міндеттерін талқылау мақсатында кезекті кеңес өткізді. Қала және аудан әкімдерімен басқарма басшылары бас қосқан жиын онлайн режимде ұйымдастырылды. Онда сала басшылары алға қойылған жоспарларын баяндап, баға мәселесінде қозғады. Тақырыпты Гүлназия Мерханқызы толықтырсын. Алғашында аймақ басшысы ағымдағы жылдың нақты міндеттеріне тоқталып, елбасы айтқан тапсырмаларға жіті назар аударымыз керек деді. Индустриалды инновациялы жобаларды дамытып, орта және шағын бизнеске, жоғары оқу орындарындағы білімді қадағалауды да Бауыржан Әбдішев назардан тыс қалдырмауды тапсырды. Елбасы ағымдағы жылға жеті бағыттағы тапсырма жүктеді. Барлық жиын кеңестерімізде осы міндеттерді қалай асыратынымызды талқылауымыз керек. Осыған дейін айтылып келген мәселе кәсіпкерлерді қолдау, үдемелі индустриалды инновациялық даму жобасын арттыру, жетілдіру, субсидированияға жіті назар аударуларыңызды қалаймын. Елімізде доллар қымбаттады, айтулы жиында оның көтерілуі экономикамызды 6%-ға өсіреді деп тұжырымдады. Алайда азық-түлік, дәрі-дәрмектің бағасына еш қатысы жоқ. Бағалардың тұрақтануында қадағалауды тапсырды ол. Статистика департаментінің жетекші Жанат Сыздықова өз баяндамасында нан, тұз, қаймақ, ірімшік секілді күнделікті тағамдардың бағасы қалыпты дейді. Тіпті кейбір сауда орталықтарында он макарон, қарамақтың құны түсіпті. Ал қантты енді тасымалдаушылар килосын 125-128 теңгеден беретіні жайында меморандумға қол қойыпты. Соңғы бір аптаны қорытындылайтын болсақ, пияз 70-78 теңге аралығында, сұйық май, қияр, сырдың құнына 50 теңге қосылған. Ал сүт өнімдерінің бағасы сол қалпында, бидай өнімдерінің бағасы түсті, әрине кейбір сауда орталықтарында ғана. Бағаны көтермеу жайында меморандумға тек азық-түлік тасымалдаушылары ғана емес, аймағымыздағы аудан қаладағы фармацевтикалық орталықтар да келісіпті. Значит, был подписан меморандум на 210 лекарственных средств.
лекарственные средства срок на 2 месяца с возможностью пролонгирования. На сегодняшний день у нас в области мы подписали розничную сетью в городах нас. Аймақ башысы мониторингтегі бағаның тұрақты болуын тағы бір еске салып, жіктеген міндеттерге бағынбаған жағдайда өз әкімшілік жазаларыңды қолданыңыздар деп баса айтты. Ал доллар мәселесіне келсек, жасыл қағаздың елімізде теңгеге шаққанда 185-тен айналатынын айтты. Оны да асығыс-сүгіс халықтан пайда көремін деуші банктер 200-210-ға дейін көтеріп, 185 мың теңге көлемінде айыппұл төлеп жатқандары бар екен. Орта есеппен Қарағанды облысында валютаны сату құны 185,2-ні құрайды. Осы тексеру барысында аймағымыздағы 278 пунктін алғашқы күндерінде негізсіз көтерулер табылған болатын. Алда Жезқазған Балқаш қалаларында тексерістер жүргізіледі. Екінші дәрежелі банктер мен айырбастау пункттері кіреді. Өкінішке қарай Дельта және Қазкоммерцбанктің филиалдарында негізсіз көтерілген. Ал Тұран Әлем банкіне 185 мың теңге айыппұл салынды. Ұлттық банкта айтары болсақ, бізде жедел телефоны желісі орнатылған. Кез келген олқылыққа тап болсаңыздар хабар. Айтулы жиында баяндама оқығандардың қатарында ауыл шаруашылық басқармасының жетекшісі Бауыржан Асанов та болды. Айтуынша 2013 жылы аймағымызда қара малдың саны артып келетін көрінеді. Республикалық бюджеттен бөлінген 3 миллиард теңгені мал өнімінің сапалы және табиғи болуына жұмсаған секілді. Ал ол қаражат 2012 жылмен салыстырғанда 700 миллионға артып отыр. Республиканского бюджета выделено 2,9 миллиарда тенге, что на 701 миллион тенге больше, чем в 2012 году. Просубсидированы по этой программе 1195 сельхозпроизводителей в области. Кроме этого, в 2013 году из республиканского бюджета на поддержку племенного животноводства выделено 1,2 миллиарда тенге, что больше на 471 миллиона тенге, чем в 2012 году. Екі сағатқа созылған отырыста қозғалған 4 мәселенің бірі үдемелі индустриалды инновациялық даму жобасы болды. Баяндаманы Төлеген Иенбаев оқыды. Мәлімдеуінше, өткен жылы өнеркәсіп өндірісінің жалпы көлемі 1,4 триллион теңгені құрап отыр. Ал ағымдағы жылдың қаңтар айында болса 101,3 миллиард. Айтуынша, әзірге тұрақты өсу Тау-кен өндірісінде облысымыздағы 12 аудан қалалардың кәсіптерінің дамуы жыл бойы бақылауда болған. Десе де оның 6 аймағының даму нәтижесі көңіл толтырады. Надо взять под особо. В основном, как я уже сказал, основным снижением объема производства была обусловлена деятельность сетевого промышленного предприятия области корпорации «Казахмыс» и приостановка гражданского неплановимого завода. Производство области вместе с тем, производство области без учета показателей сетевого промышленного предприятия развивается умеренно прежде. Так, за январь-декабрь 2013 года объем производства без учета нашего сетевого промышленного предприятия «Арселор» и «Казахмыс» составил 631 миллиард тенге, что выше уровня прошлого года. Кеншілер аймағының башысы әріптестеріне үдемелі индустриалды инновациялық даму жобасына ұсыныш жасап жатқан кәсіпкерлер қатары облысымызда азайып бара жатыр. Сондықтан оларды қолдауды жетіп бақылауды тапсырды. Гүлназия Мерханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Кенялық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Биліктегілер қанша бағаны тұрақтандырамыз десе де, қияр, алма, майонез секілді тағамның 14 түріне 50 теңгеден қосылыпты. Алайда оның ішінде қанттың көтерілуі жайында еш сөз болған жоқ. Тасымалдаушылар шекерді дүкендерге 125-128 теңгеден беретін көрінеді. Оның нарықтағы құны 20%-ға жоғарылауы тиіс. Бірақ Майқұдық елді мекенінде орналасқан Айна азық түлік дүкенінде қант бүгін тіпті 160-қа шарықтап тұр. Сатушылар кеше 150 теңгеден болған жасырып та отырған жоқ. Қанша нарықтағы бағаны тұрақтандырып бақса да зардабын халық көріп отыр. Біздің арнаның түсірілім тобын көрген олар баға көрсеткішін жұлып өзімізге айқай басты. Айтуларынша, дүкен үйлері көтерме сатылымнан 147 теңгеден қанттың 10 қабын алған екен.
Қаламызда қоғамдық көліктердің сапасы, мамандарының қызмет көрсетуі сын көтермейді. Осы олқылықтарды орнына келтіру мақсатында қалалық әкімшілік тиісті шаралар қолдануда. 4-ші автопаркты тексерген арнайы мамандардан құралған топ, енді Арман автопаркіне де тексер жұмыстарын жүргізді. Әкімшілікке халықтан автопарктердің атына 200-дей шағым түскен, кейбір автобустар мүлдем ескірген. Осындай келеңсіздіктерге қарай тексеріс барысында қалалық әкімшілік көлікті бақылау органдары мен жол полициясының қызметкерлерінен құралған комиссия мүшелері Арман автопаркі мен автобустарының техникалық жағдайын тексерді. Автобустар тұрағы таза, жылы, ешқандай олқылықтар байқалмаған. Транспорт Барлық автобустар кешкілік мерзімде базаға қойылады. Сондықтан таңертең автобустардан аса ақаулар бола қоймайды. Көліктер базасында арнайы режиммен кесте құрылып, әр автобустардың шығу келу уақыты белгіленген. Кешкілік жолақыдан түскен қаржыны тапсыру, автобустарды жуу, бәрі де диспетчердің тиісті құжаттарында көрсетілген. Таңертең күнделікті жүргізушілердің денсаулығы мен автобустардың жолға дайындығы қадағаланады. Қалалық әкімшілікпен арадағы меморандумда көрсетілгендей, барлық автопарктер мен Арман да жаңа автобустар алып, GPS навигаторын орнату қажет. Будем под контролем держать все автобусы, которые... Барлық автобустарды тиісті бағытында жүру үшін бақылауда ұстаймыз. Күн жылынғаннан бастап, ауламызға жаңғырту жұмыстарын жүргіземіз. Арман автопаркі қала әшілік бағыттарда 18 жылдан бері жолаушы тасымалдаумен айналысып келеді. Бұл салада біраз тәжірибеде жинақтаған. Комиссия мүшелері ұсақ түйек кемшіліктердің өзін бақылауда. Жұмыс істеу тәртібінде аса кемшіліктер байқала қойған жоқ. Реагируем на каждую жалобу, разбираемся с каждым конкретно. Біз әрбір шағымды қарап отырмыз. Қажет кезде тиісті шаралар қолданып, олармен арнайы жұмыс істейміз. Мүмкін күнделікті кездесетін қателіктер ұсақ түйек болып көрінуі мүмкін. Алайда сол ұсақ түйектен автопарктің қызмет көрсету жағдайы төмендейді. Әзірге бәріне бірдей киім берілмеген. Қоғамдық көліктерде жолаушылар өзіне тиісті құқығын пайдалану қажет. Дегенмен автопарк қызметкерлері оның бәрін ескере бермейді. Выезжаем на все базовые предприятия. Проверяем само наличие боксов, как хранить. Біз бәрін қадағалап келе жатырмыз. Кейбір қателіктерге ескерту жасалды. Кейбір автобустар уақытынан кешігіп, жүру аралықтарын сақтамай тәртіп бұзып жатыр. Оның бәрі алдағы уақытта жолға қойылуы тиіс. Бүгінде автопарктер байқаудан өтуде. Барлығы тексеріліп болған соң, әкімшілік қажетті шаралар қабылдамақ. Жол полициясы жолдың қауіпсіздігіне тікелей жауапты болғандықтан, қауіпсіздікке баса назар аударады. Келешекте жүргізушілер өз міндеттерін орындаса, жол апаттары да азаймақ. Бірінші кезекте көлікте қауіпсіздік, екінші кезекте халыққа көрсетілетін жаңағы жағдайдың қызметтің барлығы тиімді, тиісті болуына байланысты осындай байқау жүргізіп жатырмыз. Еліміздің конституциясында жолаушы тасымалдау заңы нақты көрсетілген. Қызметкерлердің құрамы, техникалық базасы, санитарлық талап барлығы да өз дәрежесінде болуы тиіс. Қоғамдық көліктерде жолақы билеті қымбаттағалы бері қала тұрғындары оған наразылық танытуда, ал сапасы ескерусіз қалуда. Мамандардың айтуынша, уақыт өте келе барлығы да орнына келеді деген үмітте. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Қарағанды облысы ішкі істер органдары заңсыз қаруларды алуда біршама жұмыстар атқаруда. 2013 жылдың 1-ші қыркүйегі мен 30-ші қараша аралығында аймағымызда өз еркімен заңсыз қаруды тапсыру акциясы ұйымдастырылған болатын. Акция аясында азаматтардан 490 өтініш келіп түссе, 689 қару тапсырылған. Қарағанды облысы бойынша ішкі істер департаменті азаматтық қару иелеріне арналған ақпаратпен таныстырды. Шара барысында олар Қазақстан Республикасы заңнамасына толықтырулар мен түзетулер енгізілуі қарастырылатынын жеткізді. Сонымен бірге тәртіп сақшылары жеке пәтерлердегі қаруылықтарына да тоқталып өтті. Вот такая задача, которую мы хотим довести, потому что с учетом того, что именно вот вопросы, если мы минимизируем тот вопрос именно похищенное и утраченное оружие, мы, по крайней мере, будем сдерживать. Брифинг барысында ағымдағы айдың 14-ші күні қаламыздың Курган көшесі бойында ұрлық жасалғаны жайлы белгілі болды. Белгісіз біреу сағат 10:30 шамасында пәтердің ас бөлмесінің пластикалық терезесін сындыру арқылы үйге еніп, металды сейфтен екі бірдей қару ұрлап кеткен көрінеді. Қарағандылық полицейлер осындай олқылықтардың алдын алу үшін сақтық шараларын қолданған жөн дейді. Қарағанды облысы ішкі істер органдарымен заңсыз қаруларды алуда біршама жұмыстар атқарылды. 2013 жылы Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің қаруды, оқ дәрілерді, жарылғыш заттарды және жарылғыш құрылғыларды заңсыз сатып алу, беру, өткізу, сақтау, тасымалдау немесе алып жүру 251 бабының сәйкес 73 бірлік қару алынды.
Өткен жылдың қыркүйек айынан бастау алған қару оқ-дәрілер тапсыру акциясы үстіміздегі жылда өз жалғасын табады. Тәртіп сақшылары тапсырылған қарудың сапасына қарай, қару иелеріне белгілі бір мөлшерде ақша берілетінін де айтты. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда көркемсөз оқу шеберлерінің Оралхан Бөкей мен Мұқағали Мақатаев атындағы 10-шы дәстүрлі қалалық байқау болып өтті. Халық арасынан талапты да талантты жастарды іздеп табу мақсатында ұйымдастырылған шара қаламыздың 80 жылдығына орайластырылған екен. Байқаудың барысы жайында толығырақ тілші тарқатады. Жаңа заман, жаңа заманның бетіне сен сондайсың деп қараған жоқ. Іштей арпалысып, ойша өзді. Дәстүрге айналған көркемсөз оқуын Қарағанды қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі ұйымдастырып отыр. Байқауда бақ сынауға 15 пен 30 жас аралығындағы қаланың жоғарғы оқу орындарының колледж және мектеп оқушылары мен қызметкерлері қатысуға мүмкіндік алды. Ұйымдастырушылардың сөзіне сүйенсек, биылғы жылы қатысуға тілек білдіргендердің қатары көбейген, шеберліктері де шыңдалған, дайындық деңгейлері де жоғары көрінеді. Өткен жылмен салыстырған кезде биылғы жылға қатысушылардың саны өте көп. Бұл байқауға бүгін 50 қатысушы келіп отыр. Бұлардың енді басындағы бастамасы жаман емес, соңында нәтижесі көріне жатар. Біз жыл сайын өткіземіз, бізге өте көп деген сұраныстар өте көп келіп түседі. Бұл жағынан, бұл қатысу жағынан, бұған деген талпыныс жағынан Қарағанды қаласының дағы сұраныс өте көп. Байқауға қатысып бабын сынауға келгендердің бірі Дидар Әлімбеков. Жастайынан поэзияға жақын болған үміткер көркемсөз оқуларын тұрақты қатысушысы көрінеді. Бірінші тапсырмасын ойдағыдай орындаған Дидар бұл жолғы қарсыластарын да осал еместігін байқапты. Бұл құнып жатыр деген өлеңін алып шықтым, кішкентай бала туралы. Сондықтан бұл құнып жатыр деген өлеңін алып шықтым. Қандай да бір бастаған ақын болмасын, өз өлеңін Мұқағалидің, Мағжанның өлеңдерімен басталады. Солардың өлеңдерімен сусындап, солардың өлеңдерімен өстік, осы өлеңдерді оқып. Сондықтан менің жүрегіме ең жақын болған осы Мұқағалидің, Қадыр Мырзали, Мағжанның өлеңдері. Байқау ережесіне сәйкес қатысушыларға 3 тапсырма берілген. Келісті өнер көрсеткендері келесі кезеңге өтіп, өзара жүлдеге таласты. Бұдан бөлек сайыс қорытындысы бойынша барлық қатысушылар дипломмен, алғыс хаттармен, бағалы және ескерткіш сыйлықтармен марапатталды. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде ақпан айынан бастап доллардың өсіп, теңгенің құнсыздануы орын алды. Нәтижесінде ұлттық валютаға шаққанда 150 теңгенің айналасында тұрған доллардың бағасы 185 теңгеге бірақ көтерілді. Бұл жағдай елімізде тауар бағасының тұрақсыздануына әкеп соқты. Қарағандыда да дәл осындай жағдай орын алуда. Валютаны сатудағы алып-сатарлық операциялар Ресейдің рубльді құнсыздандырып, еркін айналымға жіберуі, Қазақстан банктерінің төлем қабілетінің төмендігі елімізде доллардың өсіп, ұлттық валютаның дағдарысына келді. Теңгенің кенеттен құлдырауы ішкі борыш нарығындағы потенциалды пайыздық төлемдердің артуы мен инфляциялық қысым салдарын өршітуде. Ал реттемелі тариф компаниядағы үлкен шығындардың орнын толтыруға кесірін тигізуі мүмкін. Бүгінде мемлекет белгілеген баға тек кейбір әлеуметтік тауарларға ғана тағайындалған. Үкімет қаулына байланысты жаңағы социальный значимый продукт деген бар. Солар мәселесіне ғана қолданып жатыр. Басқасы ерікті түрде сатылады. Нарық заманы ғой. Қазақстандық компаниялардың басым бөлігі қаржысын сақтандырмайды. Сонымен қатар ел ішіндегі кәсіпкерлер жұмысын ұлттық валютамен жүргізіп, қаржы қорын теңгемен сақтайды. Олардың ішінде Қазақстан темір жолы және энергия өндіруші кәсіпорындар бар. Статистика агенттігінің төрағасы Әлихан Смайылов жыл соңына дейін Қазақстандағы инфляция 6-8% көлемінде төмендейді деген. Оның айтуынша, бүгінде ішкі тұтыну нарығындағы импорт көлемі 36-37% құрап отыр. Ал азық-түлік тауарлары бойынша импорт көлемі 21% құрайды. Теңге бағамын түзетуге байланысты бұл көрсеткіш тек келесі жылғана төмендейді деп күтілуде. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін ұсынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтағы тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топтар. Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болады.
болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауарайымызға бейімделген. Алюминий профильдері. Бұл Алюгал. Бүгінгі айтарымыз осы. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүзесіз.